27-ші турдың соңғы кездесуі Мұрат Нұрғожаев, Аман Қарабек. Ал біз қадірменді көрермендер, Петр Воликов екеміз Титанты Пролига додасының 2017-2018 жылға маусымындағы тұңғыш чемпионы Олжас Есентаевты чемпиондық атағымен құттықтаймыз. Енді шамасы Елжан аман келді. Екінші орында қалатын шығар, ал үшінші орын үшін талас өте қызық болатыны сөзсіз. Бізде екі бірдей ағылшындық команда, бір ағылшындық команда және Баварияны көріп отырмыз. Ливерпуль және Бавария арасындағы талас. Бұл енді екінші ондықта жайғасқан жігіттердің ойыны деп айтсақ болатын шығар. Өйткені турнир кестесіне көз тастайтын болсақ, Мұрат Нұрғожаев 13-ші сатыға жайғасқан, ал оның бүгінгі қарсыласы Аман Қарабеков 11-ші сатыға жайғасқан. Негізі бұл турдан кейін енді біз чемпионды анықтадық. Сонымен қатар екінші орынға жайғасатын футболшының киберспортшыныпта шамамен 70%-ға анықтаған шығармыз. Қазір алыстан бағытталған соқ Тиаго Алькантара теуіп көрген еді, қақпадан биік кетті. Енді бізге соңғы орындар, үздік ондыққа кім жайғасады, сонымен қатар ең басты сұрақ ол үшінші орынға кім орналасады деген. Әзірше Алмас Қасымжанов көш бастап келе жатыр 52 ұпаймен, ал Рафшан Бабаев 51 ұпай ізін қуалап келе жатыр. Мүслім Сағымбаевтың еншісінде 49 ұпай. Міне осындай талас өтуде. Қазір Айбалан қасырылған пас, Роберто Фермино допты тоқтата алған жоқ. Тиаго арқылы Аман Қарабеков жаңа шабуылға шығып жатқанын көріп отырмыз. Оң қапталда Роберт Левандовски. Левандовскийді қолдауға қазір міне енді ғана Арен Робенның келгенін көріп отырмыз. Бірақ голландиялықтың асырған пасы әріптесіне жете қойған жоқ. Трент Александр Арнольд, Эндрю Робертсон орталық алаңда қазір Джеймс Милнер болған еді, бірақ доптан айырылды. Және Аман Қарабековтың тағы да бір шабуылы, Роберт Левандовскийдің айбаланға асырған пасы еді, бірақ Хамис Родригес допқа жете алған жоқ. Және Лорис Кариус допты ойынға қосып үлгерді. Карин Кенталисо, Рибери, Хамис Родригес бар бұл жерде. Левандовский әдемі соққы, және бұл соққы қақпаның бағанасына тиіп кейін қайтып отыр. Және Риберидің қазір қараңыздар қандай керемет шире бағыттаған соққысы. Бірақ бұл жолда Лорис Кариус өз орнында, және бұрыштама добын орындайтын болады. Аман Қарабеков қазір бізге сол Риберидің тепкен эпизодын қайта назарымызға ұсынып отыр. Бұрыштама добын көрейік қадірменді көрермендер. Давид Алаба нүктеде тұр екен. Енді Баварияда бойшаң ойыншылар көп, сондықтан да айбалаңына асырылды, алайда қорғаушылар өз орнында екен. Робен қайтадан Алабаға қалдырып отыр. Бұл жерде Хамис Родригес, Роберт Левандовский, бірақ қазір Тиаго Алькантараның тағы да тепкен добы тағы да қақпадан биік кетіп жатқанын байқадық. Міне қараңыздар, енді бұл екі жігітке де негізі салыстырмалы түрде алғанда қарапайым жақсы ортан қол, тіпті Баварияны өте мықты деп айтсақ та болады. Мықты командалар түскен, бірақ енді деңгейлеріне байланысты бұл жігіттер енді биылғы осы додада екінші ондықтың қатарында жүр. Айтпақшы қадірмен көрермендер, білесіздер қазір Қазақстанның барлық аймағында Титанта Кап додасы өтіп жатыр, іріктеу өтіп жатыр. Сіздер оған да қатыса аласыздар. Ол үшін Титанта Қазақстан арнасының әлеуметтік парақшаларындағы жаңалықтарын оқып отырыңыздар, тіркеліңіздер. Тіпті біз Петр мен менің де әлеуметтік желілеріме тіркелсеңіздер болады. Ол жақта да біз өзіміз жаңалықтарды сіздермен бірге бөлісіп отыратын боламыз. Ал қазір алыстан бағытталған Роберт Левандовскийдің керемет соққысы, және Аман Қарабеков есепті ашып отыр. 0-1. Қандай керемет соққы, және қандай керемет гол. Негізі Роберт Левандовскийдің сол аяқпен көп тебе беретінін білмейміз, бірақ дәл осы жерде ыңғайға келген екен, аяққа жатқан, қарапайым тілмен айтқанда, және сылқ еткізе салды. Бұл жерде Польша құрамасының капитаны, және доп қақпаның бағанасына тиді де қақпаның ішіне еніп кетіп отыр. Есеп 0-1 Аман Қарабековтың пайдасына. Ал Титанта Кап додасына сіздер titantacup.kz теріп осы сайтқа кіріп тіркелулеріңізге болады.
Ал бізде бірінші таймның бел ортасы өтті. Юрген Клопптың жабырқаулы түрі сіздер назарларыңызда. Бұл Роберт Левандовски 0-1. Қазір Мұрат Нұрғожаев қайтадан допты орталық алаңнан бастап отыр. Джордан Хендерсон, Трент Александр Арнольд пен пас алмасып алды. Қайтадан Жоржиньо Вейналдумға тастап отыр. Бірақ бұл жерде Франк Рибери қорғаныста сәтті ойнатты. Қарсыласынан допты тартып ала білді. Бүгін Роббенді негізгі құрамда шығарған көріп отырмыз. Аман Қарабековтың өткен кездесуде қазір тағы да Левандовскийдің сол аяқпен алыстан бағыттаған соққысы қақпадан қиыс кетті. Өткен турда Кингсли Коман ойнаған еді. Ну что ж, дорогие друзья, вот и да простят меня Мурат и Аман Карабеков, Мурат Нурхожаев и Аман Карабеков, но все-таки хочется еще раз объявить, друзья, что турнир Станта Про Лиг выявила своего чемпиона, своего первого чемпиона в дебютном сезоне. Какой момент! И Лариска Ариус тащит. Им стал Олжас Есентаев. Ну, об этом мы еще давайте поговорим, ладно, на матчах самого Олжаса. Сейчас встречаются Мурат Нурхожаев и Аман Карабеков. Фиферы, которые уже, еще раз прошу прощения, но это факты, дорогие друзья, уже ни на что не претендуют. Что Мурат, что Аман Карабеков идут во второй половине турнирной таблицы. Идут они не на последних местах. Идут на 11 и 13 месте, поэтому могут получать удовольствие уже. Робен, подача Левандовски! Роберт Левандовски! Какой голешник забивает сейчас Аман Карабеков, представитель Актобе. Срочно показывайте нам повтор, но это было очень круто. Девятый номер мюнхенской Баварии и сборной Польши. Смотрим еще, Робен здесь здорово выложил. Ох, как здорово, а! Как красиво! Но в этом туре нас порадовали четырьмя даже забитыми очень классными мячами. Это, конечно же, забил Олжас Есентаев в своем матче с бисиклетой Соном. Потом гол Равшана Бабаева в ворота Анеты Илюсинова. Гол сейчас Амана Карабекова. И Чингиз Дальткалий совсем недавно также отличился очень классно в ворота Ельжана Амангильды. В общем, тур выдался на славу. Это, кстати, завершающий матч. И закрывают его, собственно, Аман Карабеков и Мурат Нурхожаев. Кызылорда против Актобе. Роберто Фирмино. А вот и ответка от Мурата Нурхожаева. Ману Нойер тащит угловой. Зарабатывает Мурат. 5-1 мы видим удары Левандовски и Фирмино. Еще какой момент. Роберто Фирмино вот улучшит свою статистику ударов. Теперь у него не 1-2. Смотрим еще раз. Ну, довольно-таки распространенная подача с углового на ближнюю штангу, где должен находиться форвард твоей команды, и оттуда очень часто голы забивают, если туда не поставить центрального защитника. Рибери. Трент Арнольд отобрал. И все. Первый тайм у нас заканчивается. 2-0 впереди. Аман Карабеков. Через минуту мы вернемся на завершающий матч 27-го тура. Мурат Нурхожаев және Аман Карабеков арасындағы кездесудің екінші таймы. Әзірше 2-0. Аман Карабековтың алда келе жатқанын көріп отырсыздар. Роберт Левандовски 2-1-де керемет гол соқты және командасын алға шығарып отыр. Рибери қазір допты бақылауында ұстап отыр. Левандовски қайтадан Рибериге қайтарды. Енді өткір бұрыштан тебуге болатын жар жоқ. Қазір де тепкен жоқ. Не деген ойын дейсіз ғой. Пас, пас, пас және мүмкіндікті мүлт жіберіп отыр. Енді бұл жігіттердің де өздері іштей өз рахатына ойнап жатқан шығар. Өйткені расында Петр да айтты, мен де айтып отырмын, жүлделі орындарға таласа алмайды. Хамес Родригес артқа қарай қайтарды. Алайда Ливерпульдің
Мұрат Нұрғожаевтың қорғаушылары өз орнында. Хамис Родригес қайтадан орталық алаңда Риберге тастап отыр. Роберт Левандовскийдің керемет соққысы. Бірақ қақпаның бағанасына тиіп кейін қайтып отыр. Енді алыстан бағытталған соққыларды шынықтырып жатқан секілді. Қазір Аман Қарабек, өйткені бірінші тайм барысында да сондай алыстан бағытталған соққыларды көп жасады. Екінші таймда да көріп отырмыз. Міне жасап жатыр Роберто Фермино. Бұл жерде Джеймс Милнер бар. Қайтадан Фермино. Вудбьорнды бір қызығы бүгін кездесуге алаңға шығарған жоқ. Ол Джеймс Милнердің тепкен добы қорғаушыға тиіп қиыс кеткен екен. Және бұрыштама добы Вирджил ван Дейк баспен әдемі соққы жасаған еді. Қайтарды екінші соққы, және екінші соққы қақпадан биік кетіп отыр. Не қараңыздар, бейне қайталау. Джеймс Милнер асырған, Дейн Ловрен баспен соққы жасаған екен. Ману Нойер қазір еркін соққымен кездесуді арғырай жалғастырып отыр. Тиаго Алькантара, Рибери, Левандовский қатастады. Польша құрамасының капитаны қазір қақпашымен бет-бет шықты. Енді Петр бұл жерде Аман Қарабековте қарсыласты аяп жатқан секілді. Былайша айтқанда фора беріп жатыр. Өйткені бағанада көрдің бірнеше гол соғатын мүмкіндіктері болды. Бірақ пайдаланып жатқан жоқ. Міне тағы да айбаланға асырылған пас. Левандовский қайтадан кімнің мықты екенін дәлелдеп жатқан секілді. Арен Роббен артқа қарай тастап отыр. Тебетін жердің өзінде Тиаго Алькантара орталық алаңда. Енді Аман Қарабековтің өзі де енді бұл кездесуде сөзсіз жеңіске жететінін біліп тұрған секілді. Өйткені дәл осындай әрекеттеріне қарасақ сондай шешімге шығарды. Міне тағы да қазір айбаланға асырылған тағы да бір пас еді. Бірақ бұл эпизодты да өзінің пайдасына Аман Қарабеков пайдалана алған жоқ. Ал Мұрат Нұрғожаев болса қорғаныстан шыға алмай жатыр. Шыны керек қорғаныстан шыға алмай жатыр. Ал Аман Қарабеков болса ойына негесе қазір соны істеп жатқан секілді. Левандовский жаңағы жерден де тебуге болатын еді, алайда топты өзінде шамалы көбірек ұстап қойды. 2-0, 73-я минута встречи. Садио Мане врывается в штрафную. Вейналдум. Здесь было предельно все ясно, что этот удар закончится взятием ворот. Мурат Туркужаев это и сделал. С этой позиции, после этого удара, легче, наверное, промахнуться, чем забить. Вот, Туркужаев сделал все правильно. Отличный пас в центр. В район 11-метровой отметки. И пятый номер Вейналдум сокращает разрыв в счете. Теперь счет на 2-1. Аман Карбеков продолжает лидировать, продолжает выигрывать. Что, наверное, очень хорошо для Амана Карабекова и для болельщиков Амана Карабекова. Мы знаем, что в Актобе очень также любят, помимо реального футбола, и виртуальный, и киберфутбол. Потому что недавно я посмотрел, там уже зарегистрировались люди на отборочный. Какой момент! Офсайд. В любом случае, у Джеймса Милнера. А я посмотрел, там в Актобе уже начались отборочные игры на Сетанта Кап 2018. И, собственно, я посмотрел таблицу. Там более 200 человек в Актобе пришло. Просто невероятное количество людей. Все желают участвовать, все желают, конечно же, представлять свой город на чемпионате Казахстана по киберфутболу. На самом лучшем чемпионате Казахстана, даже вот так. Ну и, конечно же, желающих много. Ну и будет интересно, помимо Амана Карабекова, кто же... Супер повтор. Кто же, помимо Амана Карабекова, приедет в Алмату представлять город Актобе? В прошлый раз был парень по имени Антон. Точно помню, фамилию, к сожалению, забыл. По-моему, Аман Карабеков не смог приехать. Ну, сейчас очень, что было год назад, очень трудно вспомнить. Но точно помню, что Актобе представлял Антон, по фамилию забыл, к сожалению. Возможно, он приедет с Аманом Карабековым, а может быть и нет. Роберто Фермино, Милнер.
Может быть, в Актобе есть какой-нибудь гранит, точнее, алмаз FIFA 18, который сейчас раскроется, обыграет всех. И на следующем турнире, скажем, Сетанта Pro League также будет участвовать. Хамес! Опасный момент. Также будет участвовать, и не в обиду Аману Карабекову, достойнее будет выступать. Ну, как достойнее, да? Аман Карабеков идет на 11 месте. Но при этом, дорогие друзья, я играл лично с Аманом Карабековым в товарищеский матч. Он мне обыграл, как сказал Валихан, 7-0, друзья. 7-0. И я тогда подумал, как этот человек идет на 11 месте в нашей турнирной таблице. Потому что это, конечно, я не хвастаюсь, но я сыграл с Чингизом Дольоткали, который идет на 9 месте 1-1. И сыграл Артура Малинин, который на 8 месте также 1-1. И как бы я рассчитывал, что с Аманом Карабековым я тоже поборюсь, но нет, дорогие друзья. Поэтому, если позволит, конечно, Аман, мы с ним попробуем еще раз сыграть. Может быть, не выспался я просто. Как, например, Мурат Нурхожаев, который сейчас... Который не только сейчас, который в последних матчах абсолютно ничего не показывает, проигрывает. Ну, и мы желаем Мурату Нуркужаеву, чтобы на Сетанта Кап все его задумки осуществились. Все, дорогие друзья, завершающий матч 27-го тура у нас заканчивается. Аман Карабеков обыгрывает Мурата Нуркужаева со счетом 2-1. Бавария оказалась сильнее Ливерпуля. И, друзья, это был 27-й. Тур. Никуда не переключаемся. Сейчас мы быстро пробежимся по результатам, взглянем на турнирную таблицу и, конечно же, посмотрим анонс 28-го тура. Так что оставайтесь с нами, никуда не переключайтесь. Ну и, дорогие друзья, давайте быстро пробежимся по результатам 27-го тура. Вчера матч открывали Кирилл Иванов и Алмаз Касымжанов. Алмаз Касымжанов обыграл со счетом 4-3 Кирилла. Муслим Сагимбаев разгромил Женебека Салима 6-2. Арман Пирманов также разгромно уступил чемпиону уже Сетанта Pro League Олжасу Исентаеву 6-0. И Артур Малинин также разгромно обыграл Даулета Сактаганова со счетом 6-1. 27-ші турдың екінші ойын күнінде Әнет Елеусінов Равшан Бабаевтан бірдей 5 есепмен жеңіліп қалды. Илдар Күлшманов болса 5-0 есепмен Ислам Бақытовтан айласын асырды. Елжан Амангелді күтпеген жерден Шыңғыс Дәулетқалидан 2-3 есепмен жеңілсе, Аман Қарабеков Мұрат Нұрғожаевтан 2-1 есепмен үстем түсті. Ну, дорогие друзья, турнир таблица перед вами. Чемпион Олжас Есентаев уже досрочно на первом месте, соответственно. Второй идет Ельжан Амангельды, третий Алмаз Касымжанов, четвертый Равшан Бабаев, пятый Муслим Сагимбаев, шестой Ильдар Кучманов, седьмой Женебек Салим и на восьмом месте Артур Малинин. В принципе, ничего не изменилось после этого 27-го тура, все на своих местах. Екінші ондықтың қатарында да айтарлықтай өзгеріс жоқ. Тек қана Арман Пирманов 10-ші сатыға жылжырса, 9-ші сатыға Шыңғыс Дәулетқали көтерді. Аман Қарабеков 11-ші орында, Ислам Бақытов 12-ші орында, Мұрат Нұрғожаев 13-ші сатыда, 14-ші орынға Әнет Елеусінов жайғасқан, 15-ші сатыда Дәулет Сақтағанов, ал 16-ші орында Кирилл Иванов. Ну и 28-й тур пройдет у нас 20 июня в 19:00 на телеканале Сетанта Казахстан. И откроют этот 28-й тур Ислам Бакытов против Анета Елеусинова, Мурат Нурхожаев против Кирилла Иванова, Алмаз Касымжанов против Ильдара Кучманова. Вот это будет битва. И Аман Карабеков против Ильжана Амангильды. 28-ші турдың екінші ойын күнінде Равшан Бабаев пен Артур Малинин, Дәулет Сақтағанов пен Арман Пирманов, Олжас Есентаев пен Мүслім Сағымбаев, Жәнібек Сәлім мен Шыңғыс Дәулетқали кездеседі. На этом все, дорогие друзья. Это был 27-й тур замечательного турнира Сетанта
Pro League. Через 20 июня мы с вами снова увидимся. Будет 28-й тур. Поэтому все самое интересное у нас впереди. Даже если мы знаем уже чемпиона, борьба за третье место в самом разгаре. Поэтому увидимся 20 июня. С вами эти матчи сегодня работали я, Петр Оликов, и мой замечательный коллега Валихан Косамбай. До новых встреч. We're going to